Түн ортасында Желтоқсан көшесінің бойында жол патрульдік полициясы Hyundai Accent көлігінің жүргізушісін тоқтатты. Жол ережесін бұзған темір тұлпар тізгіндеушісін тексеру барысында түрлі жарық беретін арнайы құрылғы табылған. Алдағы уақытта жүргізушіге ірі көлемде айыппұл төлеу жүктелді. Жол патрульдік полициясы арнаулы техниканы ұрлаған ұрлықшыны қолға түсірді. Ағымдағы жылдың 28 сәуірінде Ескі қалашықтың маңындағы жанармай бекетінен 102 сым тетігіне хабар келіп түскен. Белгісіз адам арнаулы техниканы айдап кеткен. Тәртіп сақшыларының жылдам жұмысының арқасында жүргізушіні бірнеше ескертуден соң тоқтатқан. Көшесі бойында сезікті ретінде 751 авто экипаж экскаваторды тоқтатады, алайда экскаватордың жүргізушісі қасақана полиция қызметкерлерінің заңды талабына бағынбай қаша жөнелді. Көлік ұрлықшысы қолға түсіп қамауға алынған, қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Ордабасы аудандық ішкі істер бөліміне 1968 жылғы Сайрам ауданының тұрғыны келіп шағымданған. Жәбірленушінің айтуынша, Темірлан Арыстас жолында Темірлан елді мекеніне өзінің шанси көлігімен бағыт алған. Жолда белгісіз азамат тоқтатып, соққыға жығып, оқиға орнынан ізін суытқан. Өзара сөз байласып, балағаттасып, ұрып соғып тастағандығын жазып көрсеткен. Аталған қылмыстық іс бойынша Ордабасы аудандық ішкі істер бөлімінің жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында Ордабасы ауданы Темірлан елді мекенінің тұрғыны 1994 жылы туылған Ай есімді азамат анықталды. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293 бабы бұзақылық бойынша іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде.